Армысыздар, қадірменді телекөрермендер. Арамызға апта салып, біз сіздермен қайта қауышып отырмыз. Бүгін студиямыздың қонағы белгілі продюсер, Жігіттер продюсерлік орталығының жетекшісі Ерғали Абдраимов. Ассалаумағалейкум, Ереке. Уағалейкум ассалам. Рахмет. Енді кім-кімге болмасын, балалық шақ деген бәріне ыстық. Туған жерің, туған елің, тайғылындай тебіс өскен достарың бәрі-бәрі есімізде. Біз сізді осы жерге шақырып отқан мақсатымыз сол балалық шаққа сізбен бірге саяхат жасасақ дейміз. Дайынсыз ба? Дайынбыз. Олай болатын болса сол белгілі продюсер, соншама балалар тәрбиелеп жүрген керемет азаматтың балалық шағын қалай болды екен? Қай жерде өсті екен? Туған жеріңізден бастасақ. Рахмет. Мен негізі мына оңтүстік Қазақстан облысы, қазіргі Түлкібас ауданы, сонда Күмісбаста деген Ақсу Жабағылы заповедігіндегі қорықтың жанында таудың етегінде осындай бір ауыл бар, кішігірім. Сол жерде туып өскенмін, сол жерден өндім. Сол жерден 10 класты бітіріп, Алматыға келіп, мына қазіргі шаққа шейін осында әйтеуір жолдың соқпағы мен енді өмірдің осы жағдайға жетіп отырмыз. Балалық шақ деп енді сол отбасы, ошақасы, шаңырақ отаның шаңырақтан басталады деп айтып жатады ғой, сол әке шешеден бастасақ. Үйде қанша бала шаға болды? Негізі анамның өмірден озғанда бір 3 жылдай асты. Өмірден озып өзім қолымда болды. Әйтер қолымыздан келгенше анамызға әйтер қызмет етіп, ең соңғы жаңа демі өзіміздің үйден кетті. Алла өзі мейірімін алсын дейміз. Әкем бұдан 10 жыл бұрын ертерек кеткен. Біздегі әкемізден, шешемізден тараған негізі 8 құрсақпыз. Оның ішінде жаңа 7 бала, бір қыз, қарындасым бар. 7 баланың ішінен 2 ағам болды, өмірден озып кетті. Қазіргі кезде 5 бала, бір қарындасымыз бар. Үйдің үлкені болдыңыз ба, ортаншысы, кішісі? Жоқ, негізі менен кейін жаңа бір қарындасым менен бір інім бар. Қалғандары жаңағы менен үлкен ағалар мүмкін. Ең үлкен ағам Рашид деген ағам, қазіргі мынау Жігіттер тобындағы Андрей Бағланның әкесі. Сол кісі менің туған ағам болып келеді. Өзіміздің жаңағы семьядағы, жанұямыздағы ең үлкен ағамыздың сол кісіден кейін жаңағы Ғазиз деген ағам бар, Абит деген ағам бар, Азиз деген, Сапарғали деген ағаларым бар. Өмірде 7 ұл, 1 қыз әкемізден, шешемізден тараған. Енді сіз кішкентай кезіңізде қалай бала, қандай бала болдым деп ойлайсыз өзіңізді? Ерке тотай, жаңағы тез жылап қоятын, немесе жаңағы ішіңе бой бермейтін сондай бала болдыңыз ба? Енді біз жаңа айтып отырмыз ғой, 7 бала, 1 қыз болғаннан кейін жаңа әкеміз негізі бізде қатал болды. Енді сол кездің жас кезімізді ойлаймыз ғой, әкеміз бізде қатал негіз деп. Енді қазір өсе келе өзіміз әке болғаннан кейін барып, ол қаталдықтың да дұрыс жері бар екен ғой деп ойлаймыз. Бірақ енді әкеміз қатаң болғанның арқасында ма, біз ол кезде бір жаңдай бір болмайтын нәрсеге жылап деген сияқты, мен анда бармаймын, мен мұнда барам деген сияқты өзіміздің сөзімізде шоқта әкеміздің алдында айтып өткен емес. Бізге әкеміз айтады, сол бізге заң. Заң. Көзқарас. Одан деп мынаны алып берді ма, сол кезде алып беру керек. Қазір деген бізден сөз болған жоқ. Сондай кеңес уақытының бір кезеңінде енді сондай бір тәрбие болды да. Енді сол кездің, енді қазіргі кезде мысалы өзіміздің баламызды тәрбиелеп жатырмыз ғой, бірақ дегенмен меніңше ондай емес сияқты да. Енді әкемізден, анамнан көргенде енді баламыз жаңа қызығын көрсін деген сияқты не ғой мысалы. Мен өзім, мен шынын айтамын, 37-ге келгенше бір туған күн жасаған емеспін де мысалы. Оның үстіне жаңа әкеме туған күн жасап бер деген ондай сөзді айту деген ой ғой. Ондай деген жоқ қой, ондай әңгіме ол. Сондай бір дүниеден өт. Енді 3-4 ағаңыз алдыңызда үлкен ер азамат өсіп, сізге мысалы үшін жаңағыдай соларға қарап өсіп, осындай болсам бекен деген араларында бір ерекше біреу болды ма ағаңыз? Бізде енді
ең үлкен ағам жаңа Рашид қой, Алматыда оқыды, уақытысында жаңа ол кісіде жаңа айтыр. Бізге енді ағамыз болғанмен үлкен адам ұсап көрінеді, үлкен ағамыз ғой енді. Енді осында жақсы отличиемен өзінің университетті бітіріп, мектепті солай бітіріп, соған қарап еліктеттік қой, оқысақ деген сияқты. Осында жаңа бокспен айналысып, спортпен айналысып жаңағы әйтеуір соған қарап сол сияқты болсақ деген сияқты жас кезімізде сондай болды. Бірақ енді кейін келе келе негізі мен ол кісілерге еліктеген жоқпын. Негізі Алматыға кетердің алдында да ауылдан жаңағы әйтеуір сыртылып біреулер шығады ғой, Алматыға барып оқуға түсіпті деген сияқты. Соларға қарап мен неге Алматыға барып түспеймін деген сияқты сондай бір ой келді. Сөйтіп сонымен әйтеуір сол жігіттердің барған жеріне мен неге бара алмаймын деген сияқты сонымен әйтеуір 8-ші класты бітіре салды осында деп бірінші мен техникумға түстім. Онда да техникумға түскеннің өзінде де жаңағы Алматыны ауылдан шығып көрмегенбіз ғой, сол районный центрге сол барсақ та бір жылына бір барып қаламыз деген сияқты. Онда да жаңағы жексенбі күні мал базарға ма бірдемеге барып қаласың сондай замандар болды. Бұнда келгенде ең алғаш жаңағы әкеммен келдім. Екі жаңағы экзамен болады екен, біреуі қазақша, біреуі орысша. Біріншісі жаңағы қазақша, орысша болды бізде экзамен. Бірінші экзамды тапсырып, бірінші экзамен 4 алдым. 4 алып едім, әкеме болды деп. Давай, ары қарай қазақшасын өзің тапсыра бересің деп. Мен қайттым деп кетіп қалдым. Содан әйтеуір етіміз тірі ма, әйтеуір сонымен жаңағы техникумда кішкене оқыдық та, сонымен бір жылға жетер жетпес, сонымен ол жақтан шықтым да қайтадан ауылға барып, 9-10-шыны сонымен бітіріп, қайтып кеп қайтадан бастадым осында деп. Қайтпай дейсің. Иә, қайтпай кеп осындай терінді. Мен кішкентай кезімде әкемізбенен көп, енді ол кезде сондай заман болды ғой, енді балаға қарайтын уақыттары жоқ деген сияқты, бір көп жүрген жоқ, бірақ сол бір сирек қасында жүрген кездерім есімде қалған. Жаңағы тіпті ана әкемізбен бір моншаға баратынбыз, ол кезде қазір әр үйде бір монша ғой. Сонда бір орталықта бір монша болды, сонда әкеммен еріп сол моншаға барып, сол кісі маған лимонад деген алып береді, соны ішіп сол моншаға барып келген маған бір қуаныш болатын. Барғанша әңгіме айтып барады да. Бірақ енді біз енді мен үйдің жалғыз ұлымын ғой, бір ұл бір қыз болдық. Сіздерде енді 7-8 бала. Сол ерекше бөлінген кездер болды ма? Әкеңмен бірге далаға шығып, бір сауық сайран құрып, немесе бір жиында бірге болып деген сияқты. Енді өзің айтпақшы, жаңағы баняға деп атамыз ғой, ауылда бір баня болатын, ол сол жаңағы бір күн жаңа әйелдер жуынса, екінші күні еркектер жуынады деген сияқты, ерлер жуынады жаңа. Сол ол да әйтеуір бір айына бір жаңағы жағылатын монша болушы еді ғой. Сонда әйтеуір моншаға баратымыз, бәріміз ертіп барады жаңағы. Сөйтіп алады да, соның ішінде шұбыртып етіп алады да, жаңағы бір отырысып қояды, арқаңды бір езеді таспен езгенде, оны деп айтпаймыз біз. Әйтеуір сонымен әйтеуір баняға бір түсіп аламыз, сондай бір әкеміздің ол да бір сол кездің енді бір әрқайсысым еркелете берсем мүмкін ондай болмас па еді. Мен сол тәрбиесіне қазір мен өзім іштей рахмет айтамын да. Енді жаңа айтып отырсыз ғой, әкеңмен бөлек жүрген уақыттар болды ма деп. Әкеміз сол уақытта жаңағы кеңес уақытында ветеринарный врач деп атаған мал доғдыр ғой кәдімгі. Мал доғдыр болды сол бір ауданда. Ол кезде жаңағы мал доғдырларда ол кезде бәрі қолдарында. Ол кезде мен енді көбінесе әкеммен жүретінім, әкем жаңағы ол кезде атпен жүреді ол кісілер. Жаңағы ипподромға, көкпарға ұқсатын аттары болатын. Сол әйтеуір қайда барса да, көкпарға барса да артына мен мінгізіп алатын. Артына отырып алады ол. Ол кезде енді қазір енді мен білмеймін өзім да. Сол кезде артына отырғызып алады да, ол қыс па, жаз ба, отырасың артында болып кете бересің. Ол кісі шабам десе шабады, жаңағы атпен келе жатты да. Жай жүремін десе жай жүреді, артынан түсіп қала ма деген анама деген ешқандай ой жоқ та мысалы. Енді соған қарап енді шындығы өстік қой негізі. Қандай бір нелермен жаңағы поворотттармен шауып келе жатып ұрып кете береді, артында бүйтіп отыра бересің. Түсіп қалады деп айтуға болмайды. Ол түсіп қаламын емес, енді түсіп қалсаң да қарамайды ол. Сондай бір уақыттар болды да. Мен өзім енді оны неғаным, енді әйтеуір жылда әйтеуір балаларды бір түртсе қанда мында алып барасың ғой. Соны бір есіме түсіп кетті сол жаңа өткен шағым деп жатырмын жаңағы. Жаңағы мотоциклдер болады водяной, судың ішінде жүретін жаңағы. Баламды артып отырғызып алдым да жаңағы сол есіме түсіп кетті. Газды бастым деп кеттім жаңағы, сөйтсем балам да то қол қатып қалған бейді де жаңағы, қорыққаннан да жаңағы бір жерден жаңағы ұшып қалып кетемін бе деген сияқты. Иә, жан керек. Иә, жан керек жаңағы. Сөйтіп балам жүр тағы да мінбейім әке дейді, бармай керек жоқ дейді. Енді қарап отырсаң жаңағы, ал ол біздің уақытта жаңағы мінбеймін бармайын деген сияқты. Біздің уақытта күнделік тәрбие еді ғой. Ол күнде сөйтіп тәрбиелеп жүрді сізді. Иә, сіз алдыңызда тәрбиелеме келді, балаларды отырғыза салсың бір уақыт. Сол жаңағы сол уақыт есіме түсіп кетті жаңағы, қайтер екен деп өзім. Газды бастымдар берсем жаңағы қол деген қатып қалған, қайтмын десем мінбеймін керек жоқ. Бірақ сол
сөйтіп қиыншылық емес қой, енді ол енді кішігірім тәрбие ғой, енді шынықтыр бала шынығады ғой соның арқасында. Соның бәрі қазір есіңізге түсіріп отырсаңыз бір сағынышпен еске түседі. Сол тіпті сол жаңағы ер тұрман, сол астыға сол жылқы қандай ат болды, оны не жем жеді, мысалы соның бәрін білеміз есімізде. Сіздің есіңізде ме сол кезде мысалы үшін ауылдарыңызда немесе үйде бір намаз оққан адамдар болды ма? Енді ол кезде мен өзімнің әжемді көріп өстім, жаңағы өмірден озғанда да деген сияқты. Одан кейін жаңағы әкемнің де жаңа намаз оқығанын көрдім, әженің де жаңа намаз оқып, сол кезде әжелеріміз жаңағы ауыз бекітіп, соларға бізге қызық қой енді, ауыз бекіткен кезде олар мен сағат 4-те 5-те тұрып алып, жанында жаңа тар менен анамнан жеп отырады. Ол кезде енді әйтеуір бір шетінен жоқшылықтың уақытта шығар, сол тар жегеннің өзі бірге бір қызық мысалы да. Жаңа науат қант пенен жаңа шай ішіп отырады, соның жанына отырып сағат 4-те тұрып алып шай ішіп жаңағыдай, оның өзі қызық қарап отырсың. Бірге тұрдыңыз ба? Бірге тұрдық қой, бір талай мәрте бірге тұрдық. Жаңағы сүтке жаңағы тарыны салып езіп алып тарыны жейді, сонымен айтып күндіз әйтеуір ең атақты астың бөсі еді ғой. Енді одан артық ол кезде мысалы мынандай қазіргі енді дастарханымыз деген енді баршылық қой, ол кезде сол енді сондай уақыттар болды ғой, мысалы көріп өстіп бәрін білу. Яғни сіз кішкентай кезіңізден жаңа оразаның не екенін, намаздың не екенін, жұма намазының не екенін білдіңіз? Енді ол кезде жұма намазды енді ол ауылды жерден де білдім деп айта алмаймын, бірақ енді жаңағыдай ауыз бекіту керек екен, әжелеріміз жаңағы намаздарын оқып жатады. Бізге енді ол кезде өзін жаспыз ғой, енді біз ол кезде бізге мынандай болып көрінетін де, адам деген қартайған кезде намаз оқу керек, ауыз бекіту керек деген сияқты сондай ой болатын ғой ол кезде. Енді жаңағы жастар оқымайды ол кезде. Енді қазір құдайға шүкір ғой, қазір жастардың деген ағылып жаңа мешітке барып жатады, қандай қуанып жатасың мысалы. Бір өкінген кездеріңіз болды ма кішкентай кезіңізде? Әке шешеңізді ренжітіп алған кездеріңіз мысалы үшін, немесе қорқып қалған кездеріңіз, үйге барсам таяқ жеймін ау деген сияқты? Енді ол үйге барсақ таяқ жейміз ау деген енді күнде болған шығар енді ол. Әр нәрсені білдіріп барасың ғой бала болғаннан кейін. Әйтеуір жаңағы әкеміз ол кезде жаңағы районный жаңағы центрге барады, сол жақтан жұмыспен анынан мұнан келеді. Кейбір кезде білеміз ол кезде автобустың бір уақыты болады, 7-те келеді автобус, таңертең сағат 7-те кететін уақыттар болады. 7-те келе жатқан кезде жаңағы үйге қарай бәріміз жүгіреміз, 7:15 минут қалғанда есіктің алдына жиналамыз да жаңағы әкеміз беріп кеткен тапсырманың бәрін істеп жатамыз. Әкеміз келе жатқан кезде как будто сол біз әбеттен беріп кеткен жұмысты әлі істеп жатқан сияқты жаңағы әкеміздің көңілі. Оның бәрі біліп тұр ғой, жаңағы 7:15 минут қалғанда жүгіріп келеміз деп бәріміз сылдап жұмыс істеп жатамыз жаңағы балаларымыз ол кезде. Сондай уақыттар. Бірақ енді әкеміз шешемізді енді ренжітіп анау мынау деген енді ондай бізде болған жоқ. Әкені ренжітіп шешені ренжітіп. Енді тәрбиелі отбасында ондай нәрсе болмау керек деп ойлаймын, өйткені кішкентай кезінен баланы тәрбиелеп отырсаң ол енді біреуіміз мысалы үшін 5-6 немесе 10-15 жаста есейіп кетеміз, біреу 45-ке дейін бала болып жүреді. Сіздердің енді бала болғанын ол ойнайды. Сіздердің кездеріңізде ең жақсы көретін ойындарыңыз қандай болды? Мысалы әр адамның өзінің сүйікті ойыны болады. Мен сөйтіп ойлаймын, бәрі ойынды жақсы көру мүмкін емес. Біреу футболист футбол жақсы көреді мысалы, біреу волейбол жақсы көреді деген сияқты. Сіздің кішкентай кезіңізде бір 5-ші класқа дейін бізде енді жиналып өліп қала жаздап сол барып ойнайтын, ұмытып кететін. Бізде көбінесе жаңағы ойнайтынымыз футбол менен волейбол етін ауылда. Ауылда жаңағы үлкендер жиналады, кешкісін волейбол, футбол алаңға жиналып аламыз. Сонымен ырс етіп сол түнгі сағат бір 10-12-ге шейін жаңағы әкеміз ұрсып қайт дегенге шейін сол жерде әйтеуір жүреміз ойнап. Ол енді сол уақыттың енді ол кезде мысалы қазіргі неше түрлі жаңағы спорттың түрлері бар ғой мысалы. Ол кезде ондай жоқ жаңағы. Кейінірек жаңағы каратэ бірдеме деген оның өзі жаңағы астыртын заниматься ететіндер шықты, шұғылданатындар. Ал ол кездегі жаңағы сол дамып тұрған сол волейбол менен жаңағы футбол болатын ғой ауылда. Бақай, асық деген енді ол асық ойындары, сонан кейін жаңағы оның бәрі енді мектептің ар жақ бер жағында ойнап жүрген дүниелер ғой енді. Ал жаңағы кешкісін көбінесе жаңағы волейбол, футболға баратынбыз, сонан кейін жаңағы асық ойнаймыз, сонан кейін жаңағы анау сол кезде лимонадтардың жаңағы басында крышкаларын қайырып алып сонымен ойнаймыз. Одан ләңгі ойнаймыз, сонан кейін барып жаңағы ләңгіміз бар, шпион совет деп қоямыз сол кезде бір ойындар. Қолымызға темірден жаңағы пистолет жасап аламыз әйтеуір.
сол бір-бірімізді тырс-тырс деп атып жүреміз ғой. Әшейін соның өзі қарап отырсаң, сол жас кезімізде бір қызықты бір кездер ғой қарап отырсаң. Әке-шешеңді қуантқан кезің болды ма? Ай, осы ұлым менің дұрыс адам болады ау деген сияқты, немесе бір сабақты жақсы оқып, жарыстан бірінші орын алған кездерің бір ерекше, немесе жаңа ат жарысында бірінші орын алған кездерің сияқты, сонда бір ерекше әке-шешеңді қуантқан кездерің болды ма? Өзің қалай ойлайсың? Енді біз енді үлкен семьялы болғаннан кейін бәрімізге әкеміз негізі бірдей қарайды ғой, бірақ дегенменен сол балалардың ішінде мені жаңа жақынырақ өзіне ұстайтын. Енді неге десеңіз, ол кісілерге енді анда мында жібергеніне, атты алып кел, атты оғын жуасың, тазалайсың, ерте оғын дайындайсың деген сияқты, оның бәрін біткеннен кейін барып жаңағы болды, керек жоқ, жата бер дейді жаңа. Сонша қанды оның бәрі жаңа еңбек, басқа балаларын да жіберсе болатын шығар ол кезде, мен өзім ойлаймын да. Бірақ олар жіберейінсе жаңа мен сияқты істеп келе алмайтын сияқты, мен қарап отырсаңыз. Тиянақты жасайсың ғой. Иә, тиянақты жаңағы ол атты барып ұстап алып келу керек, әркімге ұстатпайды өзі. Ол жаңағы артынан жаңа ұрсып жүріп, қамтып беріп жатпайды, бірдеме ұстап алып келесің оны. Сондай бір ат болды да бізде. Жаңағы сол бірағанда бір сол аттың өзі жаңа ипподромға қосып, ипподромда сол бірінші орын алып деген сияқты, сол ипподром жаңа бірінші орыннан жаңағы ол кезде кілем ғой, жаңағы бірінші орын кілем, кілем, транзистор. Иә, иә, сондай бір жаңа бір кілемді алып келесің, екі кілемнің ақшасын сосын расход жасайтын, сол әйтеуір бір уақыттар. Негізі балалық шағында әркімге ыстық қой, бірақ дегенменен жаңағы сол есте қалғаны сол әкеміздің әйтеуір анда мында жібереді. Мен көбінесе жаңағы атқа жіберетін. Мен негізі жас кезде әрқайсымызда бір аттар болды ғой мысалы. Иә. Мен жаңағы кличка, қазіргі бүркеншік атым менікі қоқалай болатын. Неге қоқалай дейміз ғой сол кезде, қоқалай деген аттың өзі не, ол түсінсіз ғой қарап отырсаң. Естіген жасың аттың үстінде кішкентай бала қоқиып отыратынсың дейді да. Одан біз қоқалай деп кеткенбіз сені дейді да. Сол жаңағы жас кездеміз аттың үстінде отырамыз, сол анда бар мында кел деген сияқты, жаңағы өзіне ыңғайлы ғой сол кезде. Ат деген қазіргі машина ғой енді қарап отырсаң. Иә, атсыз ешнәрсе болмайды. Анда барсаң да мында барсаң да жалдарын есегіне мініп алады деген сияқты, сол уақыттың машинасы. Сол жаңағы сол машинаны сол кезде жаңағы мастер болғанбыз ғой, жуып шайып дайындап атты деген сияқты, машинаны желінірлеп дайындап қоямыз әкемізге жаңағы керек кезінде деген сияқты. Ал мектепке келетін болсақ, қандай оқушы болдыңыз? Қай сабақтан сүріндіңіз, немесе бәрін жақсы оқыдыңыз ба? Біз үшінші класқа шейін өзіміздің жаңағы ауылда оқыдық, Күмісбастау деген ауылда. Бастауыш мектеп, сол жерде оқыдық. Содан кейін төртінші класстан бастап келесі ауылға барып оқыдық. Интернат. Интернат емес, сол жерге жаяу барамын, жаяу келемін, сондай оқу болды. 3 километр, 4 километр дейді сондай жер. Сонда барып, сонда қайтып келемін. Түс қайта таңертең сағат, қыстың күні сағат 6-та шығып кетеміз. Сонымен аяқты жаң керзі етік, ол кезде бәрімізге бір етік қой, сол керзі етік, үстіне нәски деген жоқ, ол кезде жаңағы шұлғаумен жақсылап тұрып орап аласың. Кетесіңдер сонымен кетесің. Сырғанақтап. Иә, сырғанақтап. Жаңағы ол кезде енді біздің уақытымызда жаңағы фонарик, анау деген жоқ. Ағаштың басына жақсылап тұрып жаңа матаны ораймыз. Үйтеміз оны жақсылап сүндермен байлаймыз, солярка ішіне сап қоямыз. Ол түнменен жаңағы сіңеді. Ол кезде қыстың күндері сағат 5-6 дегендеріміз. Қас қараңғы. Әрқайсысымыз жаңағы жағып аламыз жаңағы. Сонымен кетеміз жаңағы жолдың бойыменен. Барғанымызша сағат жаңағы 8:30-9 болады сабаққа. Үйден сабақта әйтеуір түс қайта бітіреміз, үйге келгенше сағат 3-4 болады. Сонымен сондай уақыттар болды. Мынау мектепте жас қанатын ұстаздар болады ғой мысалы үшін. Ол ұрыспайды, айғайламайды, соқпайды. Бірақ сол келген кезде дір ете қаласың, сабағын дұрыс оқисың. Осының сабағы болмай ақ қойса екен деп жүретін болады ғой. Енді қазір мысалы сол ұстаздарыңыз сізді көріп отыруы мүмкін. Қай ұстаз керемет еді сіз үшін? Бәрі жақсы ғой енді біз үшін қазір. Біреу жақсы, біреу жаман деп айта алмаймыз, ренжиді ғой әрине. Енді біздің класс жетекшіміз. Есте қалған ұстазыңыз, жақсы көрген ұстазыңыз мысалы үшін? Класс жетекші ме? Класс жетекшілеріміз болды. Оның үстінде енді бірақ енді біздің уақытымызда қай мұғалім болсын сыйлайтынбыз. Ол келе жатқан кезде жаңағы армейский закон сияқты, мысалы коридорда келе жатыр ма, бәріміз чесіп беріп тұрамыз. Ол кісі өтіп кету керек. Қазіргі уақыт басқа ғой енді. Сондай уақыттар болды да, үнген бір Әшқан деген ағайымыз болған. Ол кісінің сабағынан енді марқұм енді үлкен кісі ғой, сол кезде үлкен кісіге көрінетін, может біз сияқты 30-40-тағы адам шығар, может сол кездерде 50-50 шығар, білмейміз ғой, бізге үлкен ұқсап көрінетін. Сол Әшқан ағайымның сабағынан бәріміз бес алатынбыз ғой, ол кісі деген жаңағы қатты ұрсатын бәрімізге. Сабақ білмейсің ба? Білмесең ұрыс естесің, или бізде бір таяқ жеп аласың деп. Оны таяқ жедім деп әке шешеңе айтып бармайсың, айтсаң әке шешеңе тағы таяқ жейсің деген сияқты, не ғой? Сондай бір дүниелер болды. Енді біздің уақытымыздағы
қазіргі біліммен салыстыру сәл басқаша сияқты негізі. Біздің барып келудің өзі бір пенет қой, соны мектепке барып, факел, иә. Соны барып келудің өзі бір дүние. Үнген ол барып келудің өзі де бір оның өзі бір спорт қарабасаң. Иә. Күніне 8 километр ары-бер барып келудің өзі мысалы қарабасаң. Енді қазіргі балалардың арманы жоқ қой, машинамен апарасың, машинамен алып келесің. Түсте жаңағы тамағын ішет деген сияқты бізде әйтеуір болса бір нанды салып аласың, соңынан да әйтеуір кешке шейін жеткізесің. Енді ереке уақыт бөліп келгеніңізге мыңда бір рахмет. Сіздерге рахмет. Бізге берген уақытымыз өз мәресіне келді. Осымен құрметті телекөрермендер, балалық шаққа саяхат бағдарламасы аяқталды. Әр уақытта жақсылықта кездесейік. Қош сау болыңыздар.